Областық әкімдіктің мұрындық болуымен мәдениет және демал саябағында Петропавл әншір қайды атты жазғы алаңқай ашылды. Мұнда жас ерекшілігіне қарамастан кескелген адамның караокемен ән айтып, би билеуіне кең мүмкіндік жасалған. Алаңқай әр аптаның жұма, сенбі және жексенбі күндері суық түскенше жұмыс істемек. Жаңадан ашылған жазғы алаңқай аз уақыттың ішінде Петропавлдықтар мен қала қонақтарының сүйікті орнына айналары сөзсіз. Осы жерде әркім уақытын тиімді өткізіп, өнерін жұртшылыққа таныта алады. Бір сөзбен айтқанда, тұрғындар жазғы алаңның ашылғанына риясыз қуанышты. Ашық аспанның астында демалатын жер ашылып жатыр. Барлығымызға құтты болсын. Жастарға да, қарияларға да келіп демалып, ән тыңдап, би билегендер би билеп, осы жерде демалуға жақсы жер. Бұл алаңға енді біздің қалалықтар, жастар болсын, үлкендер болсын келіп, ескі бұрынғы біздің жастығымызда айтылған өлеңдерді тыңдап, билеп, бір-бірімен танысатын жер деп ойлаймыз. Аман Керейбаев мұндай кештердің ұйымдастырылуы жастардың бір-бірімен танысуына сеп болады. Әрі жасы келген адамдардың денсаулығына оң әсерін тигізеді дейді. Жұмыстан шығып, кішкене демалып, танысты музыканты тыңдап, достармен, жаңа адамдармен танысып, кештерді өткізуге болады. Қыздармен танысып, біз жас адамбыз ғой. Көңілімізді көтеріп, осы кештер өткізген өте дұрыс. Бірінші күннің өзінде алаңда ерекше мерекелік атмосфера орнады. Тұрғындар облыстық филармония ұжымының өнерін тамашалады, олармен қосыла ән шырқап, би билеп бір марқайып қалды. Бұл алаңның ашылғаны бәріне жақсы. Адамдар бір-бірімен жиірек араласатын болады. Ал облыстық филармония ұжымы аптасына үш рет осы жерге келіп, тұрғындарға сағат кешкі 7-ден 21:00-ге дейін ретро мен заманауи әндер шырқайды. Караокеде ән айтып би билеуге арналған жазғы алаңқай әр аптаның жұма, сенбі, жексенбі күндері суық түскенше жұмыс істемек. Берік Қасен, Тимур Ахматуллин, муниципалдық телеарна.